Сәлеметсіздер, қадірмен көрермен, IT сервис кезек каналына қош келдіңіздер. Бүгін бізде ремонтқа келіп түскен телефон. Бізге келіп бүгінгі түскен телефон ол Nefos деген телефон. Жерде келген мәселесі использовать аккаунт Google. Ол бізден пин-код сұрап тұр, көрдіңіздер. Google аккаунтқа құлтанып қалған. Далее деген басылмайды. Егер осылай бұның моделі енді бізге қатты мәлім емес, бұл кіркуін ашылған соң тақырыбын жазамыз. Неге не істейміз біз? Үй жағдайында қалаға шығып алатын осы видеодан көресіздер. Ол үшін біз клавиатураны шығарамыз. Кез келген жерде клавиатураны шақырған соң жерде мына қаламшаның белгісі тұр. Кистичка тұр ғой, краска, суретшелер. Соған басамыз. Және мында тоучпал деген ашылады. Ол жерден жоғарғы сол жақта үш сызық. Настройки. Предугадывание деген басасыздар. Төменге түсеміз. Ол жерде изучать твиттер деген басамызды, начать деген таңдайсыздар. Твиттер таңдап, начать деген басамыз. Керін жатып жүрміз. Енді мына жазулар шықтыңызда, жазудың үстінен, кез келген жазудың үстінен басып тұрасыз да, және ол жерден поделиться деген таңдайсыз. Поделиться таңдаған соң, ол жерден Gmail мынандай приложение шығады. Оның ішінен біз Gmail таңдай саламыз. Жерден пропустить. Давай адрес электронный. Extension Office 365. Кез келген символ жазамыз мына жерге. Собачка. Кез келген символ, нүкте, кез келген символ. Далее. Енді мына жерге бір назад басып береміз да. Сертификат клиенті деп тұр. Не используется дейді. Ол жерде выбирать деген таңдаймыз. Настроить блокировка. Мына жерден ол бізден жаңа пароль сұрап тұрған еді. Біз ол жерден пин код таңдаймыз. 2552 біз қоятынбыз. 2552 подтвердить. Енді графика қойсаңыз да болады. Сертификат не найден деп шығады, бізге отмена деп басамыз да, атқа қайтамыз. Атқа... кірген жақтың барлығын атқа қайтып шығамыз. Жерден атқа қайтамыз, Wi-Fi-дан бір атқа қайтамыз да, начат деген таңдай жібереміз. Wi-Fi-дан өз автоматты түрде өтіп кетеді. Клиенттер жалықтып қолды, мына жерден не копировать деген таңдаймыз. Енді кішкене күтсеңіздер, мына жерде қараңыздар. Ол бізден жаңа пин код сұрап тұрған, енді ол бізден сандар пароль сұраған еді, ол енді пин код сұрады. Біз 2552 деген таңдаймыз да, далее деп басып жібереміз. Біз графикалық код қоюға да болар еді. Және мына жерде пропустит деген кнопка шықты. Пропустит, пропустит. Біз осылайша Google аккаунтты сіздермен бірге шығарып ашып тастадық. Мына жерде еще принять деген таңдаймыз. Я прочитал след. Телефон готов для использования. Пропустить. Gmail. А, он добрый вечер, посам с телефон. Перезагрузка. Ешқандай қорықпайсыздар, өшіріп қосасыздар. Powered by Android Nefos. Сегодня телефон нажамс, яка без без яка, окей. Сегодня телефон толк наш тут. Настройка кремис. Клиент нашел тогда. Некий телефон система Грик. Настройки начнем. Вот телефоны. Nefos C7S. S. Версия Android. Қазір версия Android 9 екен. Версия Android 9. Android 9. Енді біз не істейміз? Телефон настройкасын ішінде защита места положения дегенге кіресіздер. Блокировка экран дегенге басамыз. Пин-кодты тереміз.
жарайды, разрешение деген бір сөз. Енді пароль, дұрыс пароль, яғни жаңа ойластырған пароль тереміз. 2552. Далее. Провести по экрану, да, отключить. Телефон толықтай ашылып тұр. Егер видео ұнаған болса, пайдасы деген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер. Алдағы уақытта бізді көптеген қызықты мәліметтер, видео сабақтар, пайдалы контент күтуде. Сондықтан каналымыздан ажырамаңыздар. Сау болыңыздар.